жағдайына қазіргі тоқтатуға болмайды ол срочный службаны. Неге десеңіздер, біріншіден қарулы күштері мерзімді әскери қызмет арқылы Қазақстан Республикасының ер азаматтарын базалық дайындықтан өткізіп, қайтадан запасқа шығарып отырады. Базалық. Егер де Қазақстан Республикасының халқының басымдығы көбі қолына қару ұстай алмайтын болса, онда елбасына күн туған кезде кім келеді? Тез арада оларды кім дайындайды? Екінші жағы, сіз айтқандай жаңағындай келісім шартқа көшу. Ол әлбетте жақсы, но ол экономикалық тұрғыдан алып қарағанда ауыр тиюі ықтимал еліміздің экономикасы.